Қостанайда жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Шаһар басшысы аппарат жиынында осылай мәлім етті. Мұндай шешім қабылдауға қаланы қоқыс басу түрткі болып отыр. Айкөмек орталығына түскен шағымдардың жартысынан астамы да осы мәселеге қатысты. 2018 жылдың тамыз айынан бастап облыс орталығының айнадай жарқырап тұруын тазалық 2012 серіктестігі мойнына алған. Ол әкімдіктің құрамдас бөлігі емес, жекеменшік кәсіпорын. Алайда өзіне жүктеген міндетті дұрыс орындай алмай келеді. Өткен күзден бастап тұрғындар тарапынан Айкөмекке шағым толассыз түсіп жатыр. Жағдай өзгерген жоқ. Баяғы жартас, бір жартас неге? Көнесбайыш, город развивается и растет. Негізгі себеп жүргізушілер мен арнайы техникалардың жетіспеуі. Маусымның 14 мен 17 аралығында аптап ыстық болды. Сол кезде 7 жүргізуші еңбек демалысына шығып, 3 техника жөндеуге шығарылды. Жұмысшылар тапшылығы да жоқ емес. 350 мың теңге айлыққа да ешкім қоқыс тазартқысы келмейді. Коммуналдық кәсіпорын басшысы Қостанайда 270 мың тұрғынның тек 216-сы ғана қоқыс үшін төлем төлейді деп шағымданады. Қалған 20 мыңнан астам пәтер иелері келісімшарт жасамаған. Бұл да жұмысты күрделендіре түскен алға тартты Александр Кушнир. Период доверительного управления товариществом. Осы 50 мыңнан астам тұрғын қоқысты ақша төлемей тегін шығарып отыр. Қатты тұрмыстық қалдықтарды полигонға шығару біздің тарифімізге кірмейді, бірақ тұрмыстық қалдықтарды тазартуымызға тура келіп жүр. Қалалық әкімдік қиындықты еңсере алмай отырған серіктестікке жәрдем беруге дайын. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық қосымша мердігерлерді жұмылдырады. Тағы 12 техника жұмыс істейтін болады. Алдағы күндері қоқысты тазартуға көмектеседі. Әрі қарай кәсіпорын облыс орталығын таза қалпында ұстап тұру керек, керісінше жағдайда. Керісінше жағдайда сіздермен келісімшартты бұзамыз. Арнайы штаб құрып, жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жариялаймыз. Серіктестікке жаңа басқарушы тағайындаймыз. Жиында бірқатар ұсыныстар да айтылды. Мәселен, Береке шағын ауданында контейнерлерге кодтық құлыптар орнатылған. Оның паролын тек үй тұрғындары ғана біледі. Бұл қоқысты шығару үшін ақы төлемейтіндермен күресудің бір әдісі. Тағы бір ұсыныс қауіпсіздік камераларын орнату. Бұл үлкен көлемде қоқыс қалдырған қала тұрғындарын анықтауға мүмкіндік бермек. Ал экологиялық тәртіп бұзушыларға айыппұл салынатын болады. Бейбіт Нұрмұханов, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.